Әлемнің алдыңғы елдерінің қатарына қосылу үшін білім саласын кешенді жаңғырту жұмыстары жүргізілуде. Мәселен, қазақстандық мектептері бүгінде жаңартылған білім бағдарламасы аясында үш тілді оқыту жүйесіне көшкен. Бұдан бөлек оқушы білімін бағалаудың жаңа критерийлері енгізілуде. Павлодарлық ұстаздардың бұл бағыттағы ізденісі қандай? Мұғалімдер қауымы жаңа реформаларға қаншалықты дайын? Бұл туралы тілшіміз Қуандық Танабас тарқатады. Қазақстанның білім беру жүйесі соңғы 5 жылдың бедерінде бұрын соңды болмаған модернизацияны бастан өткерді. Алдағы 5 жылда білім саласында бұдан да ауқымды өзгерістер болады деп күтілуде. Айталық, бүгінде оқушының білімі бұрынғыдай балдық жүйемен бағаланбайды, яғни күнделікке 2, 3, 4, 5 деген бағалар қойылмайды. Оны критериалдық бағалау жүйесі алмастырған. Армангүл Сыздықова жаңартылған білім беру бағдарламасын қолданып қана қоймай, оны ілгерілетуге, дамытуға үлес қосып жүрген ұстаздардың бірі. Мұғалімнің айтуынша, жаңа бағалаудың арқасында оқушы бағаға нәтижеге жұмыс істейтін болады. Критериалды бағалаудың ең маңыздылығы тиімділігі неден? Біріншіден, оқушы өз жұмысын көре алады, өз-өзін бағалай алады, сыныптасын бағалай алады, және динамикада өзін деңгейін көре алады. Және де жаңағы өзінің жұмысына коррекция жасай алады. Бұл ата-аналарға өте маңызды ақпарат. Мұғалім үшін бұл өзінің жұмысын талдауға, анализ жасауға, келесі жоспар құруға өте жақсы мәлімет. Жаңашыл ұстаздардың бірі лебяжілік Жанат Шуганов. Сәдуақа Сатыбалдин атындағы мектепте жұмыс істейтін жас маман оқушыларға география пәнін үш тілде жүргізеді. Бастапқыда жаңа жүйе таңсық болса да, кейін тілді курстарға қатысып, шет тілінде сөйлеуге төселіп алдым дейді мұғалім. Үш тілде қатар білім беру баланың логикалық ойлау қабілетін жоғарылатып, география пәніне де қызығушылығын арттырғанын айтады. Ұлы Әл-Фараби айтқандай, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрмет демекші. Әрине, бірінші ол қазақ тілінде. Жаңағы білім саласында жаңа жүргізілетін реформалардың барлығы қазақ негізілген, дегенмен онымен қоса біз орыс тілін және ағылшын тілі, яғни халықаралық деңгейге шығу үшін мынау елбасымыздың 2050 стратегиясына байланысты ең дамыған мықты 30 елдің қатарына қосылу үшін біздің білім саласындағы жасалып жатқан реформалардың жалпы маңызы осыған негізілген, яғни 30 елдің қатарына кіріп тереземіз тең болғанда. Жаңартылған білім беру мазмұнын жүзеге асыру, оны жетілдіру жолында павлодарлық ұстаздар жаңа жобалар әзірлеуде. Мұғалімдер оны жыл сайын өтетін педагогикалық шеберлік байқауында қазылар алқасының алдында қорғайды. Аталмыш жобалар білім саласында жаңа озық әдістемелерді, инновациялық әдіс тәсілдерді енгізуді көздейді. Қуандық Танабас, Алик Чигадаев, ертіс ақпарат.